Konstitucionun mazmunu vaqt talabına saykes jetilip, jañartılıp oturat. Bul zañdı qoblıs. Memleket başısı Qasım Jomart Toqayev osılay dedi. Prezident Konstitucionun 25 jıldığına arnalğan halkaralıq konferensiyaga qatıstı. Online formatta ötken jıyında alışaqın elderdin bilikti sarapşılar da öz oyun ortağa saldı. Olar ne dedi? Bul toralı äriptesim Dastan Seylhanlı aytsın. Аталы сөзге тоқтаған еліміз, ежелден солай, ұшса құс қанаты талатын, жортса құлан тұяғы тозатын алып атырапталып жатқан біздің елде бірде-бір түрме болған жоқ. Аузы дуалақ сақалдар тентегін тезге, тентірегенін жөнге салып отыратын. Солардың айтқаны заң еді. Жарға тауланың түпті құяны тереңде жатыр, біз білетін бертіндегі сығаны. Хандық дәуірде болғаны хақ, алаш ардақтыларда қазаққа ғамдасатын құжат әзірледі емес пе? Барлыбек барын салған сол жинақ қабылданбай кетті бірақ. Егемендік алған соң ғана етек жеңді жинадық сөйтіп осыдан ширек қасыр бұрын ел болып конституцияны бірге қабылдадық. Конституция тәуелсіздігіміздің берік құқықтық негізін қалады. Адам және оның өмірі, құқықтары мен бостандықтары мемлекеттің ең қымбат қазынасы деп жарияланды. Еліміздің аумақтық тұтастығы, қоғамдық келісім, саяси тұрақтылық, құқық үстемдігі және демократия қағидаттары бас құжатымызда айқын көрініс тапты. Конституцияда Қазақстан Республикасының жаңа мемлекеттілігін қалыптастыру үшін аса маңызды құқықтық, саяси және әлеуметтік экономикалық алғыс шарттар айқындалды. Бұрынғының сөзі мірдің оғында еді. Сірескенді елдіріп, тірескенді тізерлетіп тастайтын. Қанда болғасын, қашанда әділдік іздеп жүреміз. Таразы басы тең тұрсын деп конституцияны қабылдады емес пе? Қарап отсаң, содан бері талай уақыт өтіпті. Біраз дүние өзгерген. Заманның түлкі болса, тазы болып шал деуші ме еді? Көптен қалмайық деп заңды да көш ілгері қылуға тырыстық. Ата заңымыз қабылданған ширек ғасыр ішінде үш конституциялық реформа жасалды. Бұл жұмысқа азаматтық қоғам кең көлемде атсалысты. Дегенмен, конституцияның жасампаздық әлеуеті әлі де зор. Әсіресе, қоғам тарапынан туындаған әлеуметтік, экономикалық және саяси сипаттағы талап тілектерге толыққанды жауап беретіндей мүмкіндіктері мол екені сөзсіз. Қоғам ішінде әлі де қыжыл бар. Ел көңілі толмайтын дүние көп. Саусақ бірікпесе, иненің де ілікпейтінін мына билік жақсы біледі. Сондықтан былтыр президент пәрменімен ұлттық сенім кеңесі құрылған, ел ішінен белсенділерді іріктеп алды, аз уақытта талай дүниені тындырып тастады. Бірнеше заңды қабылдап та үлгерді. Парламент ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің бастамасы бойынша бір қатар маңызды заңнамалық өзгерістерді қабылдады. Елімізде бейбіт жиналыстар туралы демократиялық тұрғыдан мүлде жаңа заң күшіне енді. Саяси партияларды құру және тіркеу үдерісі едәуір жеңілдетілді. Сайлаудағы партиялық тізімдерге әйелдер мен жастар үшін 30%-дық квота енгізілді. Сондай-ақ жала жапқаны үшін қылмысқа тарту талабы алынып тасталды. Заң бәріне ортақ, шені мен шекпеніне қарап бөлмейді. Бәріміз бір ғана құжатқа бағынамыз дейміз. Бірақ тәртіпке көнбейтін, талапты табан астына салып таптауға дайын тұратындар кезігеді. Ондайда соңғы сөзді сот айтады. Конституциялық кеңесте заңның ел ішінде үстемдік құруын қамтамасыз етеді. Осы кеңестің төрағасы елбасының арнай жолдаған хатын оқып берді. Бүгінгі форум және өзге де осындай іс-шаралар өте маңызды. Олар конституционализмнің өзекті мәселелерін бірлесе талқылауға, мемлекеттің және халықаралық қоғамдастықтың тұрақты дамуы үшін конституциялық құрылыстың доктринасы мен тәжірибесін жетілдіруге мүмкіндік береді. Конференцияға қатысушылардың жұмысына табыс тілеймін. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев. Конституциялық кеңес биыл Азия конституциялық соттары қауымдастығы мен конституциялық бақылау органдарының Еуразиялық қауымдастығына төрағалық етті. Халықаралық конференцияға қатысқан шетелдік сарапшылар Қазақстан тарап атқарған жұмыстарға оң бағасын берді.
Қазақстанның конституциялық кеңесі биыл екі бірдей әлемдік ұйымға төрағалық етті. Бұл үлкен жетістік. Әлемдегі басқа да қауымдастықтар бұл ұйымдармен санасады. Олардың адам құқығын сақтау ісіне сіңіріп жатқан еңбегі орасан. Шетел демекші, қазіргі конституцияны әзірлейтін кезде басқа елдер қайтып жатыр деді. Олардың құжатын көрдік, керегін түртіп алдық. Бірақ түбінде өзіміздің ұлтқа келетінін дайындадық. Енді соны сәт сайын жетілдіріп отырамыз. Заңды өзгерту заман талабы өйткені. Дастан Сейілханұлы, Хабар 24.